Әулиекөл мұнай базасына өрт таяп қалды деген хабар тараған болатын, бірақ өрт сөндірушілер жалынды базаға жеткізбеді. Мұны төтенше жағдайлар министрлігінің ресми өкілі Талғат Уәли хабарлады. Әулиекөл мұнай базасына өрт тарау қаупі туындады. Өрт сөндірушілер әкімшілік ғимаратқа тараған өртті уақытында сөндіріп, дизель отыны және бензин құйылған резервуарларға өрттің тарауына жол бермеді. Сондай-ақ Қостанай облысына қосымша күштер мен құралдар өзге өңірлерден жіберілуде. Өрттің ауқымы қосымша күш беретіндей болып тұр. Осы сәтке дейін өңірде мыңдаған гектар орман өртеніп кетті. Төтенше жағдайлар қызметі әуеден де, жерден барлық мүмкіндіктерді пайдаланып, өртпен күресіп жатыр. Ең бастысы зардап шеккендер жоқ. Дәл қазіргі таңда орман алқабындағы өрттің аумағы 9000 гектардан асты, жалпы орманның аумағы 40000 гектардан асады. Озерное, Аманқарағай, Калинина және Новонеженка ауылдарына өрт тарау қаупі туындады. Осыған байланысты төтенше жағдайлар министрлігінің қызметкерлері 1841 адамды қауіпсіз жерге эвакуациялады. Адам шығыны мен жарақат алған адамдар жоқ. Өрт сөндіру жұмыстарына 51 техника, 3 тікұшақ, 4 өрт сөндіру пойызы және жеке құрамның 320 адамы жұмылдырылған.